Жол полициясы бұдан бұлай көліктерді арнайы таяқшамен тоқтатпайтын болады. Еліміздің ішкі істер министрлігі жол қозғалысы қауіпсіздігіне қатысты халықаралық тәжірибе енгізбек. Аталған заң алдағы жылдың 1-ші қаңтарынан бастап күшіне енеді. Тәртіп сақшылары көлікті тоқтату үшін қолын көтереді немесе ысқырықты пайдаланады. Сондай-ақ дыбыс күшейткіш әрі автопатрульмен тоқтатуға құқылы. Жол ережесін бұзғандарды анықтау үшін бейне камералар мен бейне тіркеуіштер қолданылады. Ішкі істер министрлігі жол қозғалысы қауіпсіздігіне қатысты халықаралық тәжірибемен танысып, зерттеген болатын. Қазіргі уақытта бірқатар еуропалық елдерде жол полициясы көлікті тоқтатарда арнайы таяқша қолданбайды.